Армысыздар, бұл Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегідей жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. 2015 жылды қорытындылап интернет бетіндегі үздік бейнероликтерді назарларыңызға ұсынамыз. Әлемдегі ең ірі бейне хостинг 2015 жылы көрерменнің көз айымына айналған роликтердің тізімін жасап, өткен жылдың өздерінше қорытындысын шығарды. Көлік ішіндегі караоке рейтинг басына орналасқан. Атап өту керек, әуесқой әншілер YouTube жұлдыздарына айналған. Олардың танымалдылығы жер жарады. Алдымен Джастин Биверді сүйер қауымнан бастасақ. Джастин Бибер карпул караоке аталатын роликтен. Көліктің ішіндегі әнші өз әнін орындайды. Бұл бейне баян 44 миллионнан аса көрермен жинап үлгерген. Көліктегі, әсіресе қызметтік көліктегі караокені елестету мүмкін емес шығар. Бұл жолы Америка полицейі таңды білгерді. Өнерлі тәртіп сақшысының да өз көрермендері бар екен. Ол Делавер қаласы тұрғындарының қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, түн ұйқыларын күзетеді. Ал ролик түсіру оның ермегіне айналған болу керек. Аталған бейнеролик YouTube бетінде 37 миллион 770 мың көрерменнің көз айымын айналыпты. Енді міне аталған рейтингтегі өткен жылдың танымал бейнероликтеріне де кезек келді. Crazy Plastic Ball Prank туындысына қола бұйырды. Атауы айтып тұрғанда бұл әзілге негізделген ролик. Басты кейіпкер пластик шарикмен үйдегі бөлмелердің бірін толтырып, жұбайын таңғалдырмақ болған. You're on your way now? Yeah, I'm on my way. How long you got? Бұл жігіт жан жарының жақсы қырларын аша білді. Әзіл екеуінің де көңілінен шыққан болу керек. Ендеше бұл туынды үшінші орынға лайық. Oh my God. This is awesome. Look at this. Who's ever done anything like this? No one. Екінші жүлделі орындағы бейнероликтің танымалдылығына оның Америка футболынан ақыш чемпионатында алғаш рет көрсетілгендігі әсер етсе керек. Ел тұрғындары ойын түрін Super Bowl деп атап кеткен. Актер Лайам Нисанның қатысуымен түсірілген туындыда смартфондарға арналған бейне ойын жарнамалары. YouTube сайтының көрермендері комедиялық рөлде ешқашан ойнамаған актердің Clash of Clans ойынына арнайы жазылған монологы қызықтырса керек. Regret the day you crossed Angry Nissan 52. Енді бірінші орын. Бала дегеніміз біздің болашағымыз, ал келесі бейнероликтегідей олар талантты болса, нұр үстіне нұр. Ендеше поп орындаушы мен рэп стиліндегі бейнероликтерді билеп тұрған қыздар YouTube бетінде 118,5 миллион көрермен жинаған. Оған себеп бар. Интернет шарлап отырған қолданушы жағымсыз жаңалық пен үрейлі кадрлардан қарағанда позитив пен көтеріңкі көңіл күйді қалайды екен. Жоғары технология адам өмірінің ажырамас бөлігі, бұны Пронеттің әрбір шығарылымы дәлелдейді. Хабарды жіберіп алсаңыз, 24 кейзет арнасының сайтынан табасыз. Эфирде келесі жүздескенше.